Сәлеметсіздер ме? Менің аты-жөнім Серікбаева Көркем Аманжолқызы. Номер 6 жалпы орта білім беру мектебінің 9 сынып оқушысымын. Бүгін мен сіздермен бір маңызды сұрақтың ірегінде ой бөліскім келіп отыр. Адам мүмкіндігі фантастика ма, әлде ғылым ба? Біз кейде адам мүмкіндігі шексіз деп ойлаймыз. Бірақ бұл сөздің астарында нақты дәлел бар ма? Әлде бұл тек әдемі айтылған сөз бе? Бір сәт ойланып көрейік. Бір кезде адамдар үшін аспанға ұшу мүмкін емес нәрсе болды. Ал айға бару ертегі секілді еді. Ал бүгін біз оны қалыпты нәрсе ретінде қабылдаймыз. Яғни кешегі фантастика бүгінгі ғылымға айналды. Бірақ адам мүмкіндігі ғылыммен шектелу қате. Себебі адам тек дене емес. Адам ойлайтын, сезінетін, ізденетін, іс қалдыратын тіршілік иесі. Мен осы ойды өз ғылыми жауабым арқылы дәлелдеуге тырыстым. Менің зерттеу тақырыбым архоненси ескерткіштерінің қазіргі қазақ тіліндегі қолданысы деп аталады. Бұл тақырыпты таңдаған себебім өткен мен қазіргіні салыстыру арасындағы байланысты түсіну болды. Зерттеу барысында мен көне түркі жазбаларын қазіргі қазақ тілімен салыстырдым. Әсіресе сөздік құрамға, мағынаға және қолдану ерекшеліктеріне назар аударуға тырыстым. Нәтижесінде мен бір нәрсені байқадым. Мыңдаған жыл өтсе де, көптеген сөздер мен ұғымдар өзгеріссіз сақталған. Мысалы, ел, жер, ер, тәңір сияқты сөздер тек сөз емес, олар халықтың дүниетанымын көрсететін ұғымдар. Бұл сөздер көне жазбаларда қандай мағынада келсе, қазіргі қазақ тілінде де сол қалыпта сақталып отыр. Бұл жай ғана тілдік ұқсастық емес. Бұл ойлау жүйесінің жалғасуы, бұл мәдениеттің үзілмеген тізбегі. Яғни 1000 жыл бұрын өмір сүрген адамдардың ойы бүгінгі күніде өзектілігін жоғалтпаған. Осы жерде бір маңызды сұрақ туындайды. Адам өз ойын уақыттан асырып жеткізе ала ма? Менің жауабым иә. Себебі архоненси жазбалары соның дәлелі. Бұл жазбалар тек тасқа қашалған сөздер емес, бұл ұрпаққа қалдырылған ой, идея, үндеу. Олар бізге біз бар болдық, біз ойладық, біз сендерге жеттік деп тұрғандай. Бұл адам мүмкіндігінің ерекше көрінісі. Себебі технология даму мүмкін, өзгеру мүмкін, тіпті жоғалуы мүмкін. Ал тіл, ой, мағына ұрпақтан ұрпаққа өтіп өмір сүруін жалғастырады. Демек, адам мүмкіндігі тек қазіргі уақытпен өлшенбейді. Ол уақыттан тыс құбылыс, адамның өзінің мүмкіншілігі. Ал енді бұл қазіргі күнге оралайық. Қазіргі жастар кейде өз мүмкіндігін төмен бағалайды. Менің қолымнан келмейді, мен жасай алмаймын. Менде қабілет жоқ деген секілді сылтаулар жиі айтылады. Бірақ шын мәнінде бұл тек ішкі қорқыныш. Адам мүмкіндігі дайын нәрсе емес. Ол әрекет арқылы, ізденіс арқылы қалыптасады. Фантастика бұл қиял. Ал сол қиялды дәлелдейтін жол ғылым. Ғылым біздің өзіміздің ізденісіміз, біздің еңбегімізден келген нәтиже. Егер адам армандап қана қойса, бұл фантастика болып қалады. Ал егер ол әрекет етсе, ізденсе, еңбектенсе, бұл ғылымға айналады. Мен өз жауабым арқылы бір нәрсені түсіндім. Адам мүмкіншілігі шектеулі емес. Біз ата-бабаларымыздың ойын түсіне алсақ, демек біздің де ойымызды болашаққа жеткізе аламыз. Бұл үлкен жауапкершілік. Сондықтан әрқайсымыз өз мүмкіндігімізді тек қиял деңгейінде қалдырмай, оны әрекетке айналдыруымыз керек. Сөзімді қорытындылай келе, адам мүмкіндігі фантастика емес. Ол сенің таңдауың, ол сенің еңбегің, ізденісің, ол сенің болашағың. Мүмкіндікті құр қиялдамай, ғылымның дамуына үлес қосуға қадам басайық. Ал бүгінгі жасаған қадамың ертеңгі еліміздің тарихына айналуы мүмкін. Назар салып тыңдағандарыңыз үшін рахмет.